жерде бір Иисус Абдиганиев деген. Алла кімді адастырса, оны тура жолға салушы жоқ дейді. Ол не зат ол? Алла деген не зат? Маған қандай қатысы бар оны? Бізге. Көк түріктердің асыл тұқымына қандай қатысы бар? Ол заттың. Немене керек? Ол қалай бізді адастырады? Немене ол бізді адастырады? Кім деп айта алмаймын ол? Бізге қатысы жоқ оның. Деп жазған үшін алдымен мына Абдиганиев деп. Ев деген мына құлдық белгіні алып тастасашы, малғұн. Содан кейін қайдағы жоқ бірдеңені қылшылдап сөйле. Көреміз кім екен мына малдың кім екенін. Кім өзі? Іштеңе жоқ мына. Ну. Айда шыққан. Малғын. Ондай малғындарды біз баңға жібереміз. Неше түрлі заттармен басымызды қатырмасын. Баңға жібереміз. Діни насихат үшін, оның үшін әруақтарға ғашып, әруақтардың қарғысына өленеді. Әруақтардың қарғысына шаммен болған. Қайда бір жат бірдеңге біздің етіп. Біріншіден орыстың құлы отырған үшін, екіншіден діни насихат үшін, үшіншіден атабауымыздың әруақтарын сатқан үшін. Және де тағдауын қосып, суперлерге, отперлерге, әуеперлерге садақаға жіберем.